Барша мұсылманның ұлық мерекесі Ораза айт Шымкентте де айтулы шараға айналды. Ордабасы алаңындағы Абдулхамид Хаттани мешітінде бас біріктірген халық уағыз тыңдап имамға ұйыды. Тақырыпты жамағатпен бірге сәждеге жығылған тілшіміз Кенжехан Дүйсенбі тарқатады. Таң сәріден ғұсыл алып, Алланың үйіне келген ағайынның қарасы қалың болды. Мешітке сыймаған көпшілік алаңға жайғасып, алаңсыз уағыз тыңдады. Имамдар айт намазының қасиетін 30 күн оразаның сауабын тәптіштеп түсіндірді. Сонымен қатар исламның өркендеуіне оң ықпал болып тұрған елдегі тыныштықты әңгімеге арқау етті. Бұл мұсылмандар үшін үлкен мереке. Екі айт мерекесі мұсылмандардың тек қана мерекелеп, көтеріңгі көңіл күйменен бір-бірлеріне қуаныш сыйлауға міндетті болған бір мереке. Мұсылманның ұлық мерекесі ханға да қараға да ортақ. Айт намазында билік басындағылар да Бұқараның жанынан табылды. Әл-Фараби ауданының әкімі мен әкімдік аппаратының қызметкерлері алдыңғы сапта тұрды. Жүрегінде иман ұялаған кәрі жас түгел намазға жығылды. Аллаху акбар. Ораза айт ынтымақ бірлік мерекесі. Көпшілік бір-біріне кешіріммен қарап, араздықты ұмытады, жүректі имандылықпен жылытады. Ағайын жекжат амандық сұрасып, ізгілікпен қауышады. Имамдар бұл мерекенің ел бірлігіне де оң ықпал жасайтынын айтады. Бұл мереке біздерді бірлікке, ынтымаққа шақыратын бір мерекелердің бірі. 30 күн ораза ұстап болғаннан кейін бір Аллаға сыйынып, барлық адамдар мешітке таң атқанда келіп, бір сапқа тұрып намаз оқимыз. Бұл мұсылмандардың бірлігінің, ынтымағының бір белгісі. Алла баршамызға екі дүниенің жақсылығы мен бақытын нәсіп етсін. Уассаллаллаху тааля аля хайри халқихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Қабыл болсын құрметті жақсылар. Айт мерекесі спорттық шаралармен жалғасты. Ағайын арқан тарысып, кір тасын көтеріп, ұлттық спорт насихатталды. Намазға келген жамағат ақжарма тілектерін ақтарды. Бүгінгі ораза айт мерекесі құтты болсын. Айттан айтқа жете берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ынтымақ бірлік болсын. Құда қаласын мынау сайлауымыз келіп жатыр. Сайлауымыз аман есен жақсы өтіп, мынау президентімізді сайлап алайық. 30 күн ұстаған оразамыз қабыл болып, Алла дұға тілектерімізді қабыл етсін. Қасиетті айда жасаған ізгі тілек. Жақсы амалдарымызды Алла қабыл етіп, келесі айт мерекесіне аман есен жету нәсіп етсін. Биылғы ораза айт намазына 5000-ға жуық халық жиналды. Иісі мұсылман иық тіресіп, имамға ұйып, Аллаға құлшылығын етті. Намаздан кейін бір-біріне құтты болсын айтқан шымкенттіктер шат көңілмен тарқасты. Кенжехан Дүйсенбі, Мұрат Адинаев, Тұран Ньюс.